Бүгін дала күні Есіл және Тайынша аудандарында ұйымдастырылды. Соңғысында аймақ басшысы Құмар Ақсақаловтың қатысуымен ауқымды бағдарлама әзірленді. Ол жайындағы бейнесюжет арнамыздың бейсенбі күнгі топтамасынан көре аласыздар. Ал бүгін Есіл ауданындағы материал. Мұнда дәстүрлі дала күні Қазақстанның дән сұрпын сынау жүйесінің 80 жылдығына арналды. Кездесуге Ресей мен Қазақстанның 200-ге жуық аграрий мен селекционерлері жиылды. Олар түрлі жаңашылдықтарды талқылап, тәжірибелерімен бөлісті, толығырақ тілші бейне материалында. Бүгін Есіл аудандағы мемлекеттік дән сұрпын сынау учаскесі қонақтарды қабылдауда. Мұнда меймандарға түрлі жаңашылықтар айтылып, тәжірибеге арнай бөлінген орындар көрсетілді. Жалпы учаскеде 246-ға жуық өсімдіктің сұрпы бар. Біз елімізден және Аустриядан, Сербиядан тұқымдық материал алып, сұрыпты сынау үшін өңдейміз. Бидай 3 жыл ішінде қаралады. Кейін оны өндіріске енгізуге болады ма, әлде жоқ па, сол жөнінде тұжырымдама жасалынады. Аграрийлерге бидайдың өнімділігі жоғары сұрпы қажет. Оған қоса тат ауруына төтеп бере алатын болу керек. Сол себепті диқандар белсенділік танытып, түрлі сұрақтар қойып, масақтарды жіті қараудан. Мұнда әр желінің соңғы өнімге әсер ететін өзіндік ерекшелігі бар. Мәселен, кондитерлік жаздық бидайдан тәтті печенье, ал Одиссеодан макарон әзірлеген дұрыс. Оригинатором является Сенгенка. В испытании 16-го года урожайность в прошлом году 38,5 сантиметров. Одиссео бидайы еуропалық селекция. Сабағы аласа, сол себепті барлық күш масаққа түсіп, дәндері ірі болады. Ғалымдардың айтуынша, келешекте желге, жаңбырға жығылмайтын дәнді дақылдар көптеп қолданылады. Жалпы тәжірибенің таза болу үшін бидайдың барлық сұрыптары бір күнде егілген, және барлығына бірдей күтім жасалынды. Осының арқасында селекционерлер кемшіліктер мен артықшылықтарды көре алады. Кейбірі піскен масағының ауырлығына жатып қалса, енді біреулері жап-жасыл болып тұр. Мәселен, Омский изумрудный. Өнімділігі мол болса да, аграрийлер кеш пісетін топ тардан біртіндеп бас тартуда. Солтүстік Қазақстан облысында 20 сортымыз бар. Біз қазіргі шығарып атқан сорттарымызды солтүстік облыста өндіріске енгізу үшін біз тез пісетін мынау вегетациялық күні 84-90 күндік сорттар шығарып атырмыз. Мысалы, қазір біз сояның ивушка деген сорты, оның вегетациялық күні 84-90 күн. Биылғы жылы Қазақстанның дән сұрпын сынау жүйесіне 80 жыл. Бұның бір үрдісі ол құрғақшылыққа төзімді желін іздеу. Өйткені соңғы жарты ғасырдағы күннің жаппай жылынуы жылдық орташа температураның 1,5 градусқа көтерілуіне әкеп соқты. Ауыл шаруашылығындағы бұл өзекті мәселені шешу мақсатымен дала күніне 200-ге жуық адам жиылды. Неплохо смотрятся шартандинские сорта. Шартон сорты жаман емес көрінеді. Сыртқы келбетіне қарай бұл сұрыптың берекесі мол, масағы үлкен, сабағы да жақсы екен. Есть сорта, которые өзіміздің ашық аймақта сынағымыз келетін сұрыптар бар. Бұл жақта ормандар көп, ал бізде көбінесе жазық дала. Тағы аграрийлерді техникалық жаңашылдықтарда қызықтырды. Машиналар көрмесіне шағын габаритті селекциялық комбайн, түрлі тұқым сепкіштер жайғастырылған. Сондай-ақ мұнда алматылық Гринда жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің өкілдері қазіргі уақытта қандай көкөністерді отырғызу тиімді екендігін айтып, өз ұсыныстарын айтты. Мы предлагаем семена овощных культур. Біз солтүстік қазақстандықтар үшін көкөністердің сәбіз, қызылша, бұрыш, баялды тұқымдарын ұсынып отырмыз. Тағы меренгананың буданы бар. Оның өнімділігі жақсы. Ал Явлинкадағы мәдениет үйінде өсімдік шаруашылығындағы жетістіктердің көрмесі өтті. Бұл картоп, қарбыз, бидай және жүгерінің аудандық сұрыптары. Ал мынау қауынның ливератты сорты. Оның өзгелерінен ерекшелігі түсі жасыл және ұзақ сақталады. Биыл бұл жеміс Қызылорда облысы бойынша мемлекеттік реестрге енгізілген. Көкөністердің дәнді және майлы дақылдардың селекциясы жайлы сарапшылар егжей-тегжейлі конференцияда баяндады. Қазіргі таңда Ауыл шаруашылығы министрлігінде бәсекеге қабілетті отандық сұрыптарды шығаруға аса көңіл бөлінуде. А в рамках реализации новой государственной программы агроөнеркәсіп кешені 2017-2021 атты жаңа бағдарламаны жүзеге асыру аясында бірқатар түзетулер орын алады. Оның ішінде репродукциялық құрамы бойынша тауарлық емес егістіктерде тұқымды пайдалануға шектеу қою бар. Тағы біз 2018 жылы халықаралық конвенцияға қосыламыз. Былтырғы жылдан бастап селекциялық тұқым өсіру техникасы субсидиялана бастады. Алдағы уақытта қондырғының аталымы ұлғайтылмақ. Кездесу соңында адал еңбек мен қызметте көрсеткен жоғары жетістіктер үшін екі азамат ауыл шаруашылығы өндірісінің үздігі медальдармен марапатталды. Тағы 10-нан астам аудан жұмысшысы еңбек даңқы төсбелгісін иеленді. Рядшони Ольга Файзуллина, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.